Шағын ауданның көшелері қап-қап қос қалдықтарына толған. Қаңғыбас иттердің азғынан қалған таған бұзылып, есі қолқаны қабады дейді тұрғындар. 3-7-ден бері тұрмыстық қалдықты тазалайтын мекеменің жұмысшылары қарасын көрсетпей кетіпті. Ал әкімдіктегілер тұрғындармен келісім шартқа қатты тұрмыстық қалдық шығаратындар тұрған. Біз араласа алмаймыз деп ат тонын ала қашыпты. Ашылады, бала шаға шыға алмайды көшеге. Инфекцияның бәрі осы жерде. Менің үйімде мысалы бала шаға көп. Не көшеге шыға алмайды. Мусыша шыбын деген, ит деген ужасын болып отыр. Так тоже нельзя. Десіне акиматқа айту керек. Жолымыздың түрі мынау. Дақынсыз жиіп кетпейді. Е, ол мысалы қалада дағылар дақынсыз сыпырып теріп жиіп кетеді ғой мысалы. А біз үйде қараңыз. Мынау не просит. Бәрін пакетке салып қойған қараңыз. Үйде соны шашып кетеді ғой соны таң қаламын ғой салып отқанда. Бұл шағын ауданнан қатты тұрмыстық қалдық шығарумен екі спес автотранспорт серіктестігі 3 жылдан бері айналысады. 7000-нан астам тұтынушы бар мекеме соңғы кезде өз міндетіне немқұрайлық таныта бастағаны көрініп тұр. Айтар сылтауы есеп шоттары жабылып, техникалары бұзылып қалыпты. Определение шыққан, бізде бір айдай шот арестте тұрған. Себебі свалка полигон. Бізге арест қойды. Не себебі неден? Бізде халықтың көбінесе ақша төленбейді. Штансиямен келіп жатыр. Штансиямен келіп жатқанмен ақша төленбейді. Бізде қазір дебиторская задолженность 17 миллион. Біз свалкаға ақша төлеп жатқан жоқпыз. Задолженность. Не себебі? Халық ақша төленбейді. Бізде бір айда шот арестте тұрған. Біз осы өткен аптада арестін тек қана арест ашты. Өздеріне қызмет көрсететін мекеме өкілдерінің бұл сөзіне сенбегені болса керек, тұрғындар бұл серіктестікпен келісімшартты бұзуға бел буыпты. Көпшіліктің осы шешімінен шошынған мекеме міндеттерін орындауға бірден кірісіп кетті. Нұрлан Күдерұлы, Марат Дәулетов, Ерболат Сұлтаев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.